Елестетіп көріңіздер, жер бетіндегі барлық адам бір сәтте ғайып болса не болады? Қандай себеппен екеніне бас қатырмай, жай ғана елестетелік. Адамдардың ғайып болуынан кейін бірнеше сағат өте келе, барлық жарық қондырғылары сөне бастайды. Өйткені өндіріс орындарының көпшілігі адамдар салатын әртүрлі отын арқылы жұмыс істейді. 48 сағаттан кейін атом электр станциялары қауіпсіз режимге өтеді. Жел турбиналары майы таусылғанша айналады, ал күн батареялары шаң басып, іске жарамсыз болады. Гидроэлектр станциядан қуат алатын аудандардан басқа аудандардың барлығы жарықсыз қалады. Американың батысында Гувер бөгетінің генераторлары Мит өзенінен келген ағыс арқылы қозғалады. Сондықтан да ол бірнеше ай, тіпті бірнеше жыл бойына тоқталмай жұмыс істей береді. 2-3 күннен кейін сорғылар жүйесі арқылы жерасты суларынан қорғанатын қалалардың метрополитенін су басады. Ал 10 күннен кейін үйге қамалған үй жануарлары аштан немесе шөлден өледі. Миллиардтаған тауықтар, сиырлар және басқа да жануарлар жойылады. Кейбір жануарлар босап кетеді де тіршілік үшін күресті бастайды. Жаңа өмірде декоративті иттер мен мысықтар ең бірінші болып жойылады. Мысалға, қысқа аяқты бульдог пен кішкене ауызды терриерлердің бәсекелестікке шыдауы екі талай. Ірі тұқымды иттер тобырға айналып, кішкентай иттер мен басқа жануарларды аулап күн көреді. Адамдардың жойылуынан кейін бірнеше ай өткенде атом электр станцияларындағы қондырғыларды суытатын су буланып, үлкен апат орын алуы мүмкін. Экологияға Фукусима мен Чернобыльден бірнеше есе жоғары зиян келеді. Обырдан көп жануарлар жойылса да, табиғат оңай өз орнына қайтадан келеді. Адамдардың жойылуынан кейін тура бір жыл өткенде аспаннан біртүрлі жұлдыздар аға бастайды. Бұл біздің жерсеріктеріміз. Адамдар осы уақытқа дейін 10 мыңдаған ғарыштық объектілерді ұшырған. Ең биіктегі жерсеріктер тек біраз жыл өткеннен кейін ғана құлайды. 25 жылдан кейін жолдар мен тротуарлардың көп бөлігін шөп басып, қалаларға өсімдік қоректі жануарлар келеді. Ал олармен бірге жыртқыштар да еріп келеді. Аман қалған иттер қасқырлармен шағылысады. Адамдардың жоғалуынан ауа тазарып кетеді. Дубай, Лас-Вегас сияқты қалалар құмның астында қалып шөлдің бір бөлігіне айналады. Бүкіл планетада табиғат өз дегенін жасайды. 300 жыл өте келе, болаттан жасалған көпірлер, Эйфель мұнарасы тәрізді ғимараттар қирайды. Барлық автомобильдер істен шығады. Бетон ішіндегі арматура тот басып, ісінеді де бетон ғимараттар қирандыға айналады. Бөгеттер де қирайды. Америкада бұрын көп болған саз батпақты жерлер қайта қалпына келіп, көптеген жануарларға пана болуы мүмкін. Мұхиттардағы алып жануарлар да адамның жоқтығын пайдаланып, көбейіп, өсіп өркендейді. Киттердің саны күрт көбейеді. 500 жылдан кейін бүгінгі қалалар осындай болады. 10 мың жылдан кейін адамдардың үстемдік құрғанын дәлелдейтін дүниелердің барлығы жоғалады. Тек бірнеше тас конструкциялар сақталып, толығымен құм астында қалады. Қытай қорғаны 100 мыңдаған жылдарға дейін сақталады. 50 миллион жылдан кейін адамдарды еске салатын дүниелерден тек пластик бөтелкелер мен шыны қалдықтары қалуы мүмкін. 100 миллион жылдан кейін адамның барлық ізі жоғалады. Табиғат біздің қоқысымыздан оңай құтылады. 300 миллион жылдан кейін егерде басқа саналы тіршілік иелері пайда болса, олар біздің болғанымызды тіпті сезбеуі де мүмкін. Табиғат адамсыз өмір сүре алады, ал адам табиғатсыз өмір сүре алмайды. Осы естеріңізде болсын. Әрине, бұл видеодағы дүниелердің болғанын қаламаймыз. Бұл жай ғана қиял ғажайып болжам ғана. Осымен видео аяқталды. Лайк басып, арнаға жазылып, қоңыраушаны басыңыз. Келесі кездескенше.